Шілде айында өткен үкімет отырсында Асқар Мамин бастау бизнес жобасының елде өте баяу жүзеге асырылып жатқанын айтқан. Тіпті жауаптыларға ескерту де жасаған. Атамекен басшыларының айтуынша содан бергі 2 айдан астам уақытта жоба бойынша атқарылған жұмыс 2%-дан 16%-ға дейін көбейген. Алайда оны дұрыс жүзеге асыралмай отырған өңірлер де бар. Қызылорда, Павлодар, Қостанай, Алматы қалалары өте жақсы көрсеткіштер көрсетіп отыр. Байқасаңыздар, 59%, 24, 23, 21%. Ал төмен көрсеткіштер көрсетіп отқан Шымкент, Солтүстік Қазақстан, Батыс Қазақстан, Атырау облыстары. Еңбек бағдарламасының аясында бір ғана Шымкент қаласына бастау бизнес бағдарламасына 600 миллион теңге бөлінген. Бұл қаражат кәсібін бастағысы келетіндерге 6%-мен несиеге беріледі, бірақ оны алу қиын. Шымкент қалалық кәсіпкерлер палатасының басшылығы мұның өз себебі бар дейді. Айтуларынша, оны кепілсіз беруге құзырлы микроқаржы ұйымдарының бағдарлама аясында жұмыс істеуге құлқы жоқ, ал банктердің қояр талабы таудай. Тағы да бір мәселені айтып, несие алатын адамдардың кепілдігі болмауы, немесе бұрынғы өзінің кредиттік тарихының бұзылғаны. Яғни алдын несие алған, уақытысында төлемеген, одан кейін екі жылдан кейін банк оған уже бермейді. Сонда нюанстар бар. Шымкентте бастау бизнес аясында кәсіпкерлікті жүргізуді үйрететін шағын курсты 1200 адам тәмамдаған. Орталықта тағы да 950 адам оқып жүр. Соның бірі Ағырке Сұрабалдиева. Үйінен шықпай-ақ өз кәсібін дөңгелетіп отырған келіншек кондитерлік өнімдер шығарады. Бизнесін енді ғана бастаған ол шағын өндірісін кеңейту үшін несие алуға құлықсыз, тек грантты ғана ұтып алғысы келеді. Соған қазір мен 505 мың қайтарымсыз грантқа қатысып, соны жинсем деген үміттемін, соны жинсем, яғни өзіме керек кондитерлік өнімге керек заттарымды алсам деген едім. Сол мақсатпен қатысып жатырмын. Бағдарлама аясында биыл Шымкент қаласына 4500 қайтарымсыз грант бөлінген. Жыл ортасынан асса да соның тек 282-сі ғана иесін тапқан. Бірақ ол сертификатты алдым, мен грантты міндетті түрде алам деген ол қате ой. Айтып отырмын ғой, грант алу үшін жаңағы 4 адамдар ғана, ол жаңағы жастар, солар, и олардың бәрі жұмыссыз болып тіркелген болу керек. Осылайша ары тартсаң арбасынат, бері тартсаң өгіз өледі. Нәтижеде не бизнес жоқ, оны бастағысы келетіндер де дәрменсіз. Ал Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы үкімет басшысынан Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалаларындағы бастау бизнес жобасына бөлініп, бірақ игерілмей жатқан қаржыны басқа салаға бұруды сұрады. Меруерт Ахан, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.